Шығып, өзіміздің жаңалығымызды айттық. Аллаға сансыз шүкір, осындай жаңалықтар болып жатыр. Сәл сторисқа шыға алмай жүргенімізде сол болатын, айтпай кішкене. Мына жақта, міне, келіншегі, мына жақта өзіміздің Барсигіміз болады. Аллаға шүкір, қатты қуаныштымын. Негізі қуанып жүргенмін өзім, тез тез айтайықшы деп ше. Аман болыңыздар, бәріңізге жұғысты болсын. Жақсы қолдап жатқан адамдарға көп көп рахмет. Аман болыңыздар. Қазір это чисто тамақ ішетін болған ғой. Бұның бүкіл қызығы қазір тамақ. Бұрын қыдырайық, қаңғиық, клубта билеп, бұған қарын аша береді. Ас болсын, жаным. Эфирден шығып, комментарийлер оқып отырмыз. Құттықтап жазған жандардың сообщениелерін оқып жатырмыз. Үлкен үлкен рахмет. Енді бәрі маған, почти таныстарым да бәрі айтады еді: «Тамақтан басқа дым салмайсың, салам, бір салам, әйтеуір ішің көрініп қалады, я бір жерің көрініп қалады» деген сияқты. Оқырман келіншектерім күшті да, әйтеуір тұрмыстағы, который өздерімен өздері таң атпай, таңғы сағат 5-те, 7-те сообщение жазып жүреді: «Мә, дәпка бар екен, атпен шауып жүр екенсіз», бір пәле, неше түрлі нәрселерін айтады кәдімгідей. «Түсімде көрдім» деп сезіп, енді білмеймін ғой.